Таразы жабдығы зауыты сусымалы өнімдерді жиынтық есепке алу үшін дискретті әрекетті бункерлік таразы диспенсерін ұсынады. Бункерлік таразылар үш режимде жұмыс істей алады. Кіретін материалды үздіксіз есепке алу, белгіленген доза бойынша берілген көлемді жөнелту, берілген өнімділікті қолдау. Таразыларға пневматикалық жетегі бар дискретті әрекет диспенсері кіреді, электр жетегімен жабдықталуы мүмкін. Басқару тақтасы 001. Бункерлік таразылар сусымалы материалдың темір жол вагонына немесе автокөлікке дәл тиелуін қамтамасыз етеді. Сектор түріндегі мөлшерлегіш ысырма салмақ бункерін сусымалы материалмен толтыруға қызмет етеді. Бункер тензі жазғы коттедждерге бекітілген. Таразыда бункер өлшенген материалдан бункерді босату үшін жақ қақпасы бар. Өлшеу туралы ақпарат терминалына түседі 001. Бункердің логикасы іске қосу пәрменін беру кезінде дозалау ысырмасы ашылады және бункерді толтыру орын алады. Контроллері 001 бункерде берілген салмақтың өсуін күтеді, содан кейін алынған салмақтың тұрақтануы және бекітілуі жүреді. Содан кейін бункер босатылады. Диспенсердің қуаты диск жетегі арқылы жүзеге асырылады. Қашықтан бақылау үшін визуализация шкафын орнатуға болады. Бункерлік таразылардың өнімділігі сағатына 400 тоннаға дейін. Терминалға жалпы мөлшерлеу массасын шығаруға болады. Біздің сайттағы таразы туралы қосымша ақпарат.